Елорда, 29 сәуір, ұлттарды ұйыстырған бейбітшілік және келісім сарайы. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 27-ші сессиясы. Елдің әр өңірінен жиналған ассамблея мүшелері мен ардагерлері, республикалық және өңірлік этномәдени бірлестік төрағалары, парламент депутаттары, саяси партиялар, діни бірлестіктер, шет мемлекеттердің дипломатиялық миссиялары, зиялы қауым өкілдері қатысқан дәстүрлі жиынға бейбітшілік пен келісімнің формуласы, әлеуметтік бірлік және жаңғырту деген атау берілді. Елбасы ең алдымен ассамблеяның маңызына тоқталды. Еліміздің дамуына, тұрақтылығына қосқан үлесін ерекше атап өтті. Ассамблея құрылғанның күннен бастап еліміздегі мызғымас бірліктің ұйытқысы, сарқылмас берекенің бастауы болып келеді. Көп етмісті еліміздің басын біріктіретін, әрқайсысының пікірін тыңдайтын үлкен міндет болып саналады. Бүгінде құрылым еліміздегі татулық пен тұрақтылықтың ең басты кепілі болып саналады. Елбасы Қазақстан халқы ассамблеясын құру идеясын алғаш 1992 жылы тәуелсіздіктің бірінші жылдығына арналған Қазақстан халықтарының форумында ұсынған еді. Ал 1995 жылғы 1 наурызда Қазақстан халқы ассамблеясын мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңесші орган мәртебесімен құру туралы президенттің жарлығы шықты. Араға жылдар салып 2007 жылдың мамыр айында ассамблеяға конституциялық мәртебе берілді. Сонымен қатар ол Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне 9 депутат сайлау құқығына ие болды. Осы арқылы ассамблеяның қоғамдық саяси рөлі айтарлықтай артты. 1,5 мың адамның басын қосқан бұл жолғы басқосуда алдағы бағыт-бағдар айқындалды. Сессияның қалыптасқан тәртібіне сай ассамблея төрағасының жаңа орынбасарлары тағайындалды. Как вам известно, на каждой сессии. Өздеріңізде білесіздер, біз әрбір сессияда ротация тәртібімен, сіздердің келісімдеріңіз бен түрлі этномәдени бірлестіктердің атынан Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының екі орынбасарын тағайындаймыз. Ассамблея кеңесінің ұсынысымен Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары қызметіне Вайнах Шешен Ингуш қоғамының мәдениетін дамыту қауымдастығы заңды тұлғалар бірлестігінің басқарма мүшесі Юсуп Келигов пен Нұрсұлтан қалалық өзбек мәдени орталығының төрағасы Шерзот Пулатов тағайындалды. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Ал тәуелсіздік жылдарынан бастап елдің бірлігі мен ынтымағын қалыптастыруға бұл институттың қосқан үлесі мол. Құрылған сәтінен бастап өз тарихында сарапшылар жасаған сан түрлі болжамдарды сейілтті. Бұл ықтимал қақтығыстар мен шиеленістердің алдын алды. Елдегі достық пен тұрақтылықтың кепілі болып қана қоймай, өзге елдерге үлгі болатын деңгейге жетті. Үлкен мінбеге айналды. Давайте вспомним, как 30 лет назад известный международный эксперт. Естеріңізге алыңыздаршы. Осыдан 30 жыл бұрын әйгілі халықаралық сарапшылар Орта Азия мен біздің ел Евразиядағы жаңа Балқан түбегін айналып, соғыстар мен қан төгістер болуы мүмкін деп. Олар елдің көп ұлтты құрамына қарап болашағына күмән келтірген болатын. Бірақ біз Қазақстан халқы тәуелсіздік жылдары бұл теріс болжамды жоққа шығарып, мықты мемлекет құрдық. Осылайша тарихтың түрлі құйтырқы жолдарынан ішкі және сыртқы саясаттың дұрыстығының арқасында аман өттік. Біздің көп ұлтты елді басқару моделіміз өзге елдерге үлгі болып отыр. Елбасы байлықта бақытта бірлікте деді. Қазақстанда этностардың құқын шектейтін бірде бір заң жоқ. Керісінше, барлық азаматтардың теңдігі ата заңда тайға таңба басқандай жазулы тұр. Ассамблея мүшелері парламент мәжілісінде отыр. Әртүрлі ұлт өкілдерінің өз тілінде сөйлеп, өз мәдениетін ұлықтауға ешқандай тыйым жоқ. Елдегі 108 мектепте Қазақстан этностарының 22 тілі жеке сабақ ретінде оқытылады. 15 тілде жарыққа шығатын 35 газет журнал тағы бар. Қазір Қазақстанда 15 тілде 30-ға жуық басылым шығады. Телеарна эфирлерінде 11 тілде бағдарламалар шығады. Бізде 14 орыс театры және өзбек, қазақ және ТМД-дағы жалғыз ұйғыр, кәріс, неміс театрлары жұмыс істейді. Мұндай ешбір елде жоқ, тек бізде бар. Нұрсұлтан Назарбаев шахандық әлем көз алдымызда қуатты трансформацияны бастан өткеріп жатқанын айтты. Бүгінде экономика, қоғам өмірі, технологиялар түбегейлі өзгеріске ұшырау үстінде. Елбасы өз сөзінде біз осы жаңашылдықтарды қабылдаудамыз, көбіне үйренудеміз, сондай-ақ басым бөлігін меңгердік деп атап өтті. Оның ішінде қоғамның бірлігі, ұлтаралық келісім секілді тұрақты әрі маңызды құндылықтар бар. Дәл осы аса маңызды фактор болашақ әлемде біздің бәсекеге қабілеттілігімізді айқындайды, деді ассамблея төрағасы. Қашанда татулық пен ынтымақты ту еткен елімізге өзге ұлыс өкілдерімен достық қарым-қатынаста болып, бір тұтас өмір сүру маңызды.
елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы халықты ұлтына бөлмей бір тұтас Қазақстандың жүйесін қалыптастыру үшін Қазақстан халқы ассамблеясын құрды. Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі мақсаты көп этносты мемлекетімізде татулықты, келісімді, дінаралық түсіністікті Қазақстандың патриоттық рухында тәрбиелі болып саналады. Бүгінде қазақстандықтар арасында этносаралық ынтымақ қалыптасқан, қоғамдық келісім тапқан, енді алдымызда мақсат елбасымыз белгілеп берген стратегиялық міндеттеріне топтаса, бірлесе, жұдырықтай жұмыла ойдағыдай іске асыру болып саналады. Ассамблея тек тұрақтылықты нығайтып қана қоймай, тараптар арасындағы түйткілдерді тиімді шешетін құрылымға айналды. Себебі ассамблея аясында жұмыс істейтін медиация институты нығайды және оны жетілдіру жалғаса береді. Қазіргі күні Қазақстанның аймақтарында жұмыс істейтін қоғамдық медиаторлардың саны 800-ден асады. Тек былтырдың өзінде олардың көмегімен 20 мыңға жуық келісім жасалған. Нәтижесінде талай адам татуласты. Сан түрлі істер сот жетпей шешімін тапты. Осы мынау елді, халықты келісімге татулыққа шақыру жөнінде жұмыстанып жатырмыз. Халықтың арасында жастарды мынау тәлім тәрбие беру жөнінде. Бүгінгі сессиядан енді алатын біздің тағылым өте жоғары деп ойлаймын. Біршама мынау әртүрлі осы біздің Қазақстанда тұратын ұлттық диаспоралармен кездесіп жатырмыз. Және басқа да осы қоғамдық келісімде жүрген адамдармен сұхбаттасып, сырласып, әңгімелесіп жатырмыз. Бүгінгі кездесудің бізге берер тағылымы көп деп есептеймін. Қазіргі мәселе мынау жастардың тәрбиесі. Біздерді үлкен адамдарды толғандыратын осы жастар тәрбиесі. Кейінгі ұрпағымыз, біздің болашағымыз мынау жастар. Сол жастарға ұлағатты жақсы тәрбие беруіміз керек. Біздің кейін байтақ Қазақстанның жерін, біздің байлығымызды ұстап қалатын сол жастар. Гүлденіп келе жатырған Қазақстан республикасын гүлдендіретін де сол жастар деп ойлаймын. Қазір әр елде түрлі қақтығыстар, соғыстар болып жатыр. Ол соғысты болдырмау үшін не керек деп жаңа сұрақ туындайтын болса, ең бірінші татулық керек. Елбасы әлемдегі дінаралық қайшылықтар жайында да сөз қозғады. Қазір жер бетінде 40-қа жуық қақтығыс ошағы тіркеліп отыр. Мұның бәрі ішкі этносаралық, дінаралық қайшылықтармен қабысқан. Сондықтан осындай келеңсіздіктерге жол бермеу қажет. Ал Қазақстан бейбітшілік пен келісімнің мекені. Ал бұл құндылықтардың маңызын Шешенстанда болған соғыста жанарынан айырылған жігіт жақсы біледі. Бір кездері кіндік қаны тамған елінен босып кеткендердің көбін қазақ халқы бауырына басты. Ал олардың Қазақстанға айтар алғысы шексіз. Чечне началась война, мне было 2 года. Шешенстанда соғысы тұтанғанда мен небәрі 2 жаста едім. Біздің көп қабатты үйіміз қирап қалды. Әкемнің ағасы сол соғыста көз жұмды, ал мен мүгедек болып қалдым. Мыңдаған шешен ұлтының өкілі секілді мен де өз туған жерімді тастап кетуге мәжбүр болдым. Қайда баратынымызға таңдау түскенде әке шешем ойланбастан Қазақстанды таңдады. Себебі олар үлкен аталарымыздың бауырмал, қонақжай қазақтар туралы айтқанын ұмытқан жоқ. Иә, Қазақстан кезінде тағдыр жазуымен келген қаншама ұлт өкілін қабылдап, барымен бөлісті, шеттеткен жоқ, керісінше бауырына басты, қамқор болды, қолдау көрсетті. Қазақтың кеңпейілдігінің арқасында жан сақтап еңсе тіктеген жандардың көбі жергілікті ұлтпен бірге біте қайнасып кетті. Кейбірі тарихи отандарына оралды. Бірақ олар Қазақтың жерін, Қазақтың жақсылығын ұмытқан емес. Жусан иісін аңсап жүргендердің ішінде Германияға оралған немістер көп деп саналады. Солардың бірі Гаукс Вальтер. Қазақстанның 15 жасында көшіп кеткен ол, Қазақстан отаным болып қала береді дейді. Наши немцы в Германии продолжают хранить. Германиядағы біздің немістер қазақ даласын ұмытпайды. Олар қазақ халқының істеген жақсылығын естен шығармайды және Қазақстанды жақсы көреді. Көпшілігі Қазақстанға жиі келеді. Келген сайын жусан алып кетеді. Себебі олар бізге қазақ даласын еске түсіреді. Қазы мен жылқы еті қазірде біздің сүйікті тағамымыз. Қазақстанда білім алып жүрген оңтүстік Корея өкілі Чу Йонг Мин көпшілікті тәнті етті. Қазақ тілін меңгеріп алған жас ғалымның Қазақстанды таңдағаны бекер емес. Қазір Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің докторантымын. Қазақстанда оқып жатқаныма 3 жыл болды. Кореяда 97% кәрістер тұрады. Ол моноұлтты мемлекет. Сондықтан мен бірінші рет Қазақстанға келгенде мемлекеттің көп ұлттық құрамы маған қатты әсер етті.
Мен көптеген шет елдерден білім алдым, бірақ олардың ішінен халықтың бірлігі мықты Қазақстанды таңдадым. Мені осы жердегі татулық, теңдік, ауызбіршілық таңғалдырады. Қазақстан кәрістер осы елдің шынайы патриоттары, белсенді қоғам мүшесі екендігіне көзім жетті. Қазақстан тұрақтылықты қамтамасыз етіп қана қоймай, бірлігінің арқасында бірлесіп көптеген реформаларды жүзеге асырды. Жуырда жүйелі жаңғыруды қолға алғаны белгілі. Бұл елімізде жүзеге асып жатқан экономикалық, саяси және рухани жаңғыру бағдарламалары. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы тек еліміз үшін ғана емес, түркі әлемі үшін маңызды болып отыр. Бұған сессияға қатысқан түркиялық саясаттанушының, біраз жылдан бері қазақ елін зерттеумен айналысып келе жатқан анкаралық сарапшының сөзі дәлел. Менің Қазақ елі туралы ең алғашқы зерттеу мақаламды 1999 жылы жаздым. Халықаралық шарапшы, саясаттанушы ғалым ретінде Қазақстанның тұңғыш президентінің еңбектерін 20 жылдан бері зерттеп келемін. Құрметті бауырлар, елбасының рухани жаңғыру мақаласы тек Қазақ халқы үшін емес, түркі халықтары үшін де болашаққа жол көрсеткен айқын бағдарлама деп айтар едім. Менің жақында Елбасы Назарбаев атты кітабым 4 тілде жарық көреді. Бұл кітапта әлем, халқы, жаңа бір көшбасшылықтың қыр сырымен танысатын болады. Елімізде мекен етіп жатқан түрлі ұлт өкілдері қазақ елінің салтына, дәстүріне, ділі мен тіліне құрметпен қарай. Солардың бірі журналист Алла Чечеткина, мемлекеттік тілді жетік меңгерген Қостанай телеарнасының жүргізушісі ұлтты басқа болғанымен жүрегі әрдайым қазақ деп соғатын тебірене жеткізді. Қазақ тілінде еркін сөйлеп қана қоймай, оны үнемі насихаттаумен келеді. Мен Қостанай облысының Амангелді ауданы Тасты ауылының тумасымын. Ұлтым молдаван, аты жөнім Алла Чечеткина. Өзім Қазақтың салт дәстүрі мен мәдениетінен сусында өскен баламын. Негізі қазақ тілін білу үшін мен сияқты көрші күміс әженің мұжымасын жеп өсу керек. Ал сіздер мұжыманың қандай ас екенін білесіздер ме? Қолдың сары майы қосылып, мұжылған ыстық табананың дәмі әлі таңдайымнан кетпейді. Дегенмен өз ата-анама да алғыс айтқым келеді. Сол кісілердің ақылымен мен қазақ сыныбында оқыдым. Сақып Жамал деген алғашқы ұстазының арқасында қазақ тілінің қасиетін сезіндім. Қазіргі таңда Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінде журналистика мамандығы бойынша магистратурада оқимын. Құрметті елбасы, сіздің қазақ пен қазақ қазақша сөйлессін деген сөзіңіз мен үшін өмірлік мақсат. Сондықтан мен қазақтың нанын жеп, суын ішіп өскендіктен... Қазақ пен қазақ сөйлесін, қазақ пен молдаван сөйлескен қазақша қалай. Сондықтан мен қазақтың нанын жеп, суын ішіп өскендіктен ең алдымен қазақ тіліне құрмет көрсетілуін талап етемін. Құрметті жиналған қауым, мемлекеттік тілде сөйлемесек, білуге тырыспасақ, біздің егемендігімізге, тәуелсіздігімізге қосқан үлесіміз немен өлшенеді? Иә, тәуелсіз елдің дамуына бір кісідей атсалысып келе жатқандардың қатарында бір кездері тарихи отанына оралған азаматтардың үлесі мол екенін айта кету керек. Егемендік алған жылдардан кейін Еуропа мен Азиядан, батыс пен шығыстан атамекенге асқан қандастарымыз осында білім алып, ел мүддесі үшін еңбек етуде. 2005 жылы атажұртқа 17 жасында келдім. Ұлттық бірыңғай емтихан тапсырып, осы емтиханның нәтижесі бойынша Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің механика-математика факультетінен грант жеңіп алдым. Содан кейін, университеттен кейін Лондонда болашақ бағдарламасы мен Кингс колледжінде теориялық физика мамандығы бойынша магистратураны үздік аяқтадым. Лондондағы
Империал колледжінде 2 жылдай ғылыми зерттеу жұмыстармен шұғылдандым. Елге қайтып, конкурс тапсырып, Назарбаев университетіне оқытушы болдым. Құрметті отандастар, мен сияқты Монголияда мал бағып өскен балаға бір кезде Лондонға барам. Назарбаев университеті сияқты орында жұмыс істеймін деген ой үш ұйықтасам да түсіме кірмеген. Бұл бір орындалған ғажайып арман. Елбасының айтуынша, талдау мәліметтері бойынша этникалық қақтығыстар ең қуатты деген мемлекеттердің өзін құлдырауға алып келе. Ондай сипаттағы ұлттық діни саясаттағы қателіктер ауыр тарихи драмаға себеп бола. Ал бұл сол жердегі тұрғындардың бірлікті, келісімді және өзара түсіністікті сақтай алмағанын көрсетеді. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі әлем өте құбылмалы, әрі нәзік бола түскенін атап өтті. Жақсы өмір іздеген мыңдаған адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбүр. Көші-қон жағдайына жүргізілген бақылау нәтижесі бойынша әлемдегі мигранттар саны 250 миллионнан асып түсті. Оның ішінде 70 миллионға жуығы босқындар. Осындай елде туылып өскеніме бақыттымын. Қазақ халқына алғысымды айтамын. Отаным Қазақстанға алғысымды айтамын. Мен осы Қазақстан Республикасында емін-еркін өмір сүріп жатырмын. Өз ана тілімде білім алдым, оқыдым. Барлық үшін отаныма үлкен алғысым шексіз. Және де алдағы уақытта отаным үшін қызмет етуге дайынмын. Қазіргі күні Қазақстан бойынша 820 этномәдени орталық бар. Бұл ширек ғасыр бұрынғы көрсеткіштен 20 есе жоғары. Аймақтарда әкімдер жетекшілік ететін ассамблеялар жұмыс істейді. Қоғамдық келісім мен бейбітшілікті нығайтуға бағытталған жұмыс жүйелі түрде әрі сан түрлі бағыт бойынша жүріп жатыр. Қоғамдық келісім, ғылыми сараптамалық, аналар кеңестері, журналистер клубы және тағы басқа салалар қызмет көрсетуде. Ассамблея туған жер бағдарламасында белсенді. Аймақтарда кәсіпкерлердің қатысуымен миллиондаған қаржы жобалары салынды. Түрлі ұлт өкілдері жүз жаңа есім жобаларынан көрінді. Айтылған сөз, жасалған баяндама барлығы біздің жолымыздың дұрыс екенін дәлелдейді. Әр мінбеден сөйлеген сөз ол біздің идеологиямыз дәлелдейтін жолымыздың дұрыс екенін көрсететін барлығын көріп отыр. Әр сессия сайын қазақ тіліне деген құрметті көріп келе жатырмыз. Халықтың береке бірлігі патриотизмді және ортақ құндылықтарды дәріптеу арқылы нығая түсіп, біз әл-ауқатымызды арттырып, жұртымызды биік мақсаттылыққа жұмылдыру үшін берік негізді қалыптастырдық. Ассамблеямыз әрдайым татулық пен тұрақтылықтың кепілі болып қала береді деп сенемін.